Елордада қанқа сұраныс үш есе артқан. Ресей қант экспортын шектейді деген жаңалықтан кейін біздегі дүкендерде дүрбелең басталды. Халық қантты жапа тармағай сатып алды. Ал тауар көлемі үнемі толықтырылып отырады дейді сала мамандары. Біздің тілшілер бас қаладағы қоймаларды аралап, онда қанша қант қалғанын анықтап көрді. Көпшіліктің таласып сатып алған, алып үлгермегендерінің арманына айналған қантты таптық. Сіз көріп отырған қоймада 22 тонна қант жатыр. Бұл Елордадағы тұрақтандыру қорымен келісім шарт жасасқан кәсіпорын қоймаларының бірі. Бұл жерде қанттың көлемі 22 тонна. Ол аз, өйткені екі күн бұрын бұл жерде толық осы склад полностью қойма толығымен болған еді. Именно из-за ажиотажа барлық кетіп атыр. Аптасына екі рет екі вагон келеді. Но ол жерде 100 тоннадай. Ал кәсіпкерлердің айтуынша, бұрын сауда орындарына аптасына екі рет қант жеткізіліп тұрса, соңғы күндері сұраныс үш есе артып, күніне екі рет тауар әкелінетін болған. Сұраныстың күрт артқаны сонша, қапшық-қапшық қант вагондардан қоймаға емес, бірден дүкендерге кетіп жатыр. Вагон келді, қантты қабылдап отырмыз, осы қант бірден қазір заявкамен точкаға кетеді. Бағасы 320 теңге. Кусмарт, Аян, Астықжан, ферма, общая где-то 22 точка, сол жерде 320 теңгеден сатылады. Бір қолға 3 килограммдан, 5 килограммдан. 15-ші наурызда Ресей қант экспортына уақытша шектеу енгізді. Бұл жаңалық біздің халықты қатты алаңдатты. Қазақстандықтар дүкен сөрелеріндегі қантқа таласып, ірі сауда желілерінде тауар тапшылығы байқалды. Ал кей дүкендер бір адамға 5 келіден артық қант сатпаймыз деп шектеу енгізуге мәжбүр болды. Мамандардың айтуынша, бұл алып сатарлардың әрекетіне тосқауыл қоюдың амалы. Ішкі нарықта бүгінгі жағдай бойынша 90 мың тонны қант бар. Ол 38 мың тоннысы жергілікті атқарушы органдардың мәліметі бойынша. Бұл дегеніміз тұрақтандыру қорларында қайта өңдеу кәсіпорындарының және де сақтау қоймаларында жатқан қанттың қоры. Қазіргі кездегі қорлар белгілі бір уақыттан кейін бітіп қалады деген бұл қате тұжырым. Яғни азайған сайын ішкі нарықта алдын алынған келісімшарттар бойынша сол тауарлар орнына қойылып тұрады. Бірақ дүрбелең басталғанда бұл тауардың бағасы да шарықтап кетті. Осы тұста депутат Ғалым Әміреев монополияға қарсы агенттіктің жұмысын сынға алып, бағаны ауыздықтау үшін арнайы орталық құруды ұсынды. Монополияға қарсы агенттік ол анау бүкіл жаңа өзінің жаңа шешімін шығарып, онымен айналсам дегенше 2 апта, 3 апта кетіп қалды, сол кезде баға шарықтап кетеді. Былтырғы жағдай мысалы сәбіз бен картопқа байланысты дәл сол жағдай болды. Біздің ұсынысымыз өткенде мәжілісте мен де ұсыныс бергенмін. Осыған арнайы бағаға болжам жасайтын бір орталық керек деп. Қазақстанда 4 қант зауыты бар. Олар ішкі нарықтың шамамен 40%-ын қамтамасыз етеді. Қалған импорт жабады. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметінше, биыл Ресейден 250 мың тонна қант келуі тиіс. Бұл Қазақстандағы қант қызылшасының жаңа өнімін жинағанша жету керек. Айта кетейік, еліміз жылына 533 мың тонна қант тұтынады. Ғазиза Мұхамеджанова, Арыстанбек Оспанов, хабар 24.